Маңғыстау облысында 18 бен 24 жас аралығындағы 6 азаматқа тонаушылық дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалып, сот әрқайсысына 8 жылдан үкім кесті. Бірақ айыпталушыларды ата-аналары мен қорғаушылары бұл шешімді әділетсіз санап, түбегейлі қарсылық танытып отыр. Айтуларынша, оқиға болған уақытта күдікті деп танылған 6-ауы Жетібайда емес, көрші ауылда жүріпті. Ал тергеуден кейінгі сот процестерде нақты айғақ, дәлелдер көрсетілмеді, дейді сотталушы тарап. Алты баланың тағдыры қолдары сіздердің қолдарыңызда. Біз енді кімге шырылдаймыз? Біз енді кімге шырылдаймыз, айтыңдаршы? Бұл сотқатан үкім шығарған алты сотталушының әділдік іздеген ата-аналары. Оқиға былтыр 27 желтоқсан күні Жетібай ауылында болған. Бір тұрғынның үйіне белгісіз біреулер түнде ұрлыққа түсіп, сейфтегі 8000 долларды қолды қылып, артынша іздерін суытады. Ата-аналарының айтуынша, дәл сол уақытта балалары көрші ауылда жүрген. Қайтар жолда тәртіп сақшылары тонаушылық ісі бойынша күдіктеніп, тоқтатпақ болған. Ал бұл жігіттер ішкілікті күйде болған соң қорқып қашқан. Қуып жеткен полицейлер оларды уақытша қамауға алып, үйге ұрлыққа түскен күдіктілер деп істі ақыры осы алты азаматтың мойнына ілді деп отыр тұрғындар. Егер де бұлар осы балдар нағыз істеген балдар болса, неге кешегіде криминалисті шақыр деп, жаңағы нені шақыр, тергеушіні шақыр деп, айғақтарды алдыр деп, кінәлі болған жағдайда балдарды неге соны судья істетпейді, әкеліп мына ал міне балдарың осындай қылмыскер деп неге бізге дәлелдеп бермеді? Аталған іс бойынша кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында 20 тыңдалым өткізілген. Соңғы отырысындағы үкімге сотталушылардың қорғаушылары да үзілді кесілді қарсы. Саусағыңыздың негізгі айғағы танып отыр, ал шындығында сол күні зерттеу жүргізген маманның қорытындысымен және содан кейінгі жүргізген сарапшының қорытындылары сәйкес келмейді, қарама қайшы. Мына алынған дактер пленкілерінің размерлері бір біріне сәйкес келмейді. Айыпталушы тарап пен қорғаушылары облыстық сотқа апелляциялық шағым түсірді. Ал алғашқы үкім шығарған судья сот отырысында кемшіліктерге жол берілген жоқ дейді. Сот отырысы заң талаптарына сәйкес жүргізіп, заң талаптарына сәйкес шешім қабылданды. Айыпталған алтау 7 айдан бері өңірдегі уақытша тергеу изоляторында отыр. Балаларының тағдырын алаңдаған ата-аналар енді облыстық сотқа үміт артады. Ол үкім келесі айда шығуы мүмкін. Жәмілә Қибасова, Дилбай Нұрбай, Бейбіт Нұрсейіт, информбюро, Маңғыстау облысынан.